Ақын, педагог, Алаш қозғалысының қайраткері Мағжан Жұмабаев. Батыр баян, бірінші тарау. Жүрегім мен зарлымын жаралыға, сұм өмір абақты ғой саналыға, қызыл тіл қолым емес кісендеулі, сондықтан жаным күйіп жанады да. Қу өмір қызығы жоқ қажытқан соң, толғанып қарауым сол баяғыға, түйіннің 90 түрлі шешуі бар, әдемі ертегідей баяғыда. Әдемі еткен дойлап айнымасам, сұм өмір күшті уын аяды ма, ертегі уатпай ма баланы да, сөз сиқыр той жазбай ма жараны да. Ақында бір бала той айға ұмтылған, еркімен өз отқа барады да, жайтақтақ жабайыдан жол қалғанда, қанды ор боп ақын жолы қалады да. Ойлайды, күңренеді толғайды ақын, күрсініп көзіне жас алады да, ақында адамзаттан дос болмайды, жалғыз-ақ сырын сөйлер қаламына. Мен дойды ағытамын қаламыма, арқаның көз жіберсем алабына, сарыарқа сардария қиыры жоқ, көз болсын қандай қыран талады да. Ішінде сары дария көз тоқтатар, Көкшетау сарыарқаның аралы да, көкшеде күні кеше қойдай өрген, түрлі аң бөрі бұғы маралы да. Айрылып асау ерке аңдарынан, көкшенің тас жүрегі жаралы да, арқада жер жетпейді бурабайға, бөленген бұйрасыпсың қарағайға. Бұлт құшқан мәңгі меңзең Көкшетауға, бөлектеу ой бауырым дер анадайда, оқ жетпес найзақия қыранғия, қарасаң жанның шері тарамай ма. Солардың ортасында бурабай көл, мөп-мөлдір дөп-дөңгелек ұқсайдайға, бурабай арқаралы жер еркесі, ертеде қоныс болған Абылайға. Бауырында бурабайдың қалың ағаш, көкшенің жалыменен біткен жалғас, арудың ақпен өрген тұлымындай, қарағай қызыл қайың тал аралас. Ертеде жел өтпейтін қызыл ағаш, дариға бұл күндерде жап жалаңаш, қабірінен әулиенің алаш қартық, ертеде Абылайғорда болған ағаш. Ордасын сол ағаштағы Абылайдың, Меккедей тәуеп қылған тамам алаш, қиын күн туған алаш баласына, шұбырып жапанның сар даласында. Кез болған жаудан үркіп ақтабанға, дұшпанның қалғандай боп табасына, арқаға аяқ салып түскен барып, Екоттың орыс Қытай арасына. Күндерде сонау қара тапсырған ел, тағдырын Абылайдай данасына, сол күнде ел қорғаған Абылайдың, қылсаңда азқанша тәуеп моласына. Алыстан орыс Қытай ауыр салмақ, жақыннан тыншытпайды қалың қалмақ, артындор алдында көр жан-жағы жау, дағдарған алаш енді қайда бармақ. Сол кезде елге қорған болған Абылай, көп жаудың бірін шауып бірін арбап, күндердің бір күнінде хан Абылай, қалмаққа ойналды ойран салмақ. Ханынан аттан деген сөз шыққан соң, ордаға батыр билер келді аңдап, жиылды өңшең ноян ығай-сығай, Байжігіт Тасболатпен би толы бай. Тау баста Абылайды хан көтерген, қамқоры қарауылдың шешен қанай, ашуы жауған қардай шөккен нардай, қарт қыран қанжығалы қарт бөгенбай. Бөкеннің жас жолбарыс жеткіншегі, аузынан жалын шашқан жас жанатай, найзасын ажағайдай ойнататын, жас барыс бәсентиін сары малай. Балталы екпіндоттан Оразымбет, сырғалы шапшаң оқтан ер елшібек, өзіне тірі жанды тең көрмейтін, тәкаппар Қошқарұлы ер Жәнібек. Қалданға ханмен бірге тұтқын болған, жолдасы Абылайдың батыр жібек, майданда от шашқандай оқ шашатын, сырттаны бәсентиін ер Сырымбет.
Осындай өңшең көкжал жиылысты, күңреніп жолбарыстай жау қайда деп, әрі ақын, әрі батыр қара бұжыр, айтатын өрлеп барып аспанға сыр. Бұқармен тәтті қара жырлағанда, толқынды тұңғиық боп төгілер жыр. Осылай думанменен күндер өтіп, батырлар еріктенді жатқанға құр. Аттан деп әл айтпаған Абылайға, көк жалдар дей бастады жүр енді жүр. Алайда Абылайдан сөз болмады, сондықтан бұғып бықсып туды күбір. Жиналған өңшең бөрі Бурабайға, Алаштың кебесіндей ізгі жайға, батырлар бұғаудағы арыстандай, Абылай тұңғиық бір терең ойда. Бәрі де ел қорғаны батыр билер, аттанбай тек жатудан таппай пайда. Жүрелік жаубасынар деген сөзбен салады қанай биді Абылайға. Би қанай бұқалай деп бастағанда, Абылай сұрайды одан баян қайда. Қанайым ойыңудай тілің шаян, амал не келген жоқ қой батыр баян. Көп жаудың албастысы ел еркесі, баянның батырлығы алашқа аян. Баянның аруақты құратынан, көп қалмақ болмаушы мед қорқақ қоян. Нәркескен өртте ескен қайтпас болат, баянсыз қанатымды қалай жаям. Би қанай аттанбайды хан Абылай, келмесе қанды балақ батыр баян. Деген соң ойы теңіз хан Абылай, аяңдап батырларға қайтты қанай. Байлаулы бөрілерді аза қылмай, кестелеп сөзбен сипап айтты қанай. Күңдеу ме көтеру ме кім біліпті, батырлар десті жалғыз баян балай. Көкшенің бауырында өңшең көкжал, күңреніп күтіп жатты күндер талай. Жау десе жатпайтұғын батыр баян, япырмай келмеуінің мәні қалай. Жас баян жауды талай көрмеп беді, сорғалап сұңқар дайын төнбеп беді. Майданда жолбарыстай жалғыз ойнап, сан қолға аш бөрідей көрмеп беді. Жебесі көбе бұзып жүрек түзбей, найзасын сірә шалғай сермеп беді. Бірін айт, бәрін айтта басқа батыр, баяндай алашым деп еңіреп беді. Бұл жолы кешігуі жай емес қой, тұлпарым кез болды ғой орға тегі. Арқада бір өзенді дер обаған, сол жерде азғанауа қоныс қылған. Уақтың ерте күнде өжет қайсар, ер көкше ер қосайдай ері болған. Сол ері ерте күннің ер көкшенің, нәсілінен қайтпас алмас баян туған. Баянның ер ағасы батыр сары, қос қыран тізе қосып жауын қуған. Айналып он айт мұн айт баянды айт, ер баян алашының бетін жуған. Ол күндер аз қазақпен қалың қалмақ, қыран мен қара құстай алысқан шақ. Баласы алталаштың Абылайдың, астында ақ туының табысқан шақ. Қазақтың батырлары бәрі қыран, сонда да бір батыр жоқ баяндай тап. Жауының бір жорықтай бір сұлуын, ер баян алып қайтқан артына сап. Баянның алып қайтқан сол сұлуы, балдырған бөбек дерлік 14 жастақ. Сол сұлу екен атқан таңдай, бір соған бар сұлулық жиылғандай. Торғын ет шапақтай бет тісі меруерт, сөздері су сылдырлап құйылғандай. Бір улап көз қарасы бір айнытқан, жұлдыздай еркелеген сөнбей жанбай. Лебізі жібек лебі жұмақ желі, кәусардай татқан адам қалар қанбай. Шын ер ғой батыр баян алып қайтқан, еліне сол сұлуды естен танбай. Ер баян жас сұлуды алып келген, сұңқардай бабындағы сұқсыр көрген. Қан жауып екі көзін қанды балақ, ілмекке қоңыр қазды көңіл бөлген. Марал бар оққашпайтын тымсақ бірақ, кезеңде кез келсе де қандай мерген. Болмасын жас сұлудың білгеннен соң, ер баян қарындас қып ерік берген. Алайда аралысқан жүрегімен, теңізде алысқандай күшті сеңмен. Қалмақтың қайсар қызы қайрылмаған, болаттай жасу білмей майрылмаған. Жап жас қыз сұмдығы мол сыр бермейді, жандаяқ ойдан аулақ қайғырмаған.
Алаштың аруы боп кетсе дағы, жанымен өз жұртынан айырылмаған, сұм-сұлу анадайдан ағатайлап, баянда жан қоймаған жандырмаған. Сонда да сыр шығармай батыр баян, жастық қып жанын естен тандырмаған. Осылай іштен күйген батыр баян, баянның батырлары Алашқаян. Баянның інісі бар 15 жаста, бөрінің бөлтірігі бала Ноян. Ноянның бар ақылы білегінде, билеген асау жүрек қайнаған қан. Келгенде ақ сұлудың бір қарауынан, Ноянның жүрегінде ұшқын туған. Сол ұшқын өртке айналып жап-жас Ноян, алысып жүрегімен ала сұрған. Жастықта жалынданып сүйген қандай, баладай өксіп жылап күйген қандай. Көрмесең жан жарыңды өлгендей боп, қайғырып күлден кебін киген қандай. Кеудене жан кірмейме көзің шалса, өмірін жаңағарып атқан таңдай. Кеудеңді қасиетті сәуле кернеп, жүрегің сол минутте жарылғандай. Не дерсің салпан құлақ есектерге, өгіздей өмір сүрген сүймей жанбай. Ноянда сол сұлуға тәтті балдай, мөлдіреп қараушы еді көзі талмай. Мас болып дене түгіл жанел жүреп, жұтқандай сол сәулені демін алмай. Алайда бұзық ойдан аулақ еді, сұлуға тәңірі көріп табынғандай. Жанса да жап-жас Ноян сұм-сұлу қыз, көп заман жүрді бірақ көзге салмай. Сонда да кейбір кезде ақ бетіне бір нәрсе жүгіруші еді ыстық қандай. Айға алтын күн нұрынан сәуле бермек, шалқыған махаббат от аспан өрлеп, жүрегін өзі сүйген отты жүрек, оятпақ тас болса да зарлап тербеп. Басында сыр бермеген сұм-сұлуға, біраздан бола бастар күлкі кермек. Нояннан ода көзін алмас болды, күйдіріп жас жүрегін жалын кернеп. Шешілді екі жастың жұмбақтары, екеуі бір өңірде сайда кескеп. Сиқырлы гүлге оранған жібек майда, сылдырлап сылқ-сылқ күлген терең сайда. Ерке өзен жанын өртеп жармен ойнап, сүйгізген ақ бетінен күміс айға. Сондай бір жібек кеште жан өртеніп, екеуі ай дескендей барған сайға. Аулақта сүйіскен жан ұшырасса, еріксіз тамырларға тарамай ма? Анттасып айрылмасқа сөз байласып, бастық деп арсығадым санамай ма? Жас Ноян қызды көріп от боп кетті, көздері қызыл жалын шоқ боп кетті. Жер мен көк ай жұлдызды тұман басып, бір қыздан басқа нәрсе жоқ боп кетті. Келді де қызға жалын сөздерімен, шығарды жан ұшырып іште өртті. Бір күйіп, бір суынып, бір елжіреп, біресе жас баладай жасын төкті. Өртемей отты жүрек қоймақ бекен, тақады сұлу қызда бетке бетті. Қыз сонда Ноян бауырым кебем деді, мен сенің сүйгеніңе сенем деді. Сүйемін мен де сені тәңірі куә, тән түгіл жаным саған берем деді. Нояным бірақ сенен қалауым бар, деді де сұлу ойға терең деді. Сұлудың сырға толы торғын бетай, бетінде ешбір толқын көрінбеді. Біраздан көздеріне жас мөлдіреп, жас сұлу жылап тұрып күлім деді. Қыз сонда қалауым бар Ноян батыр, адасқан аққу құстай мен бір пақыр. Арқаның аруы боп жүрсем дағы, алыста туған өскен жерім жатыр. Өткізген балаусадай бөбек күнім, барқыттай белес-белес белім жатыр. Айбынды арыстандай құмда кезген, күңреніп қалың қалмақ елім жатыр. Жалғасы бар. Достар, бірінші тараудың жалғасын Алла қаласа ертең салатын боламын. Соңына дейін көріп, лайк басып, пікір қалдырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Баршаңызға Алла разы болсын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.